Жалпы әдебиет Құраннан басталған деген әңгіме бар. Нотр-Дамда құлшылық жасау керек пе атты романын алып келген екенсіз. Енді бұл кітап туралы жақсы пікірлер аз айтылған жоқ. Кәдімгі Сиам егіздерінің өмірі туралы бүгінгі заман, бүгінгі күннің әңгімесі ғой. Осы туралы енді жақсы пікірді, жақсы сөзді апай өзіңізден күтеміз. Дәл осыны жазу менің өзімнің ойымда бар еді. Ой, бұл кітапты оқыған бір андай көңіл күйің өте түседі. Роман жанрының талаптарына жауап бере ме? Бейбіт, осыны мен қазір ғана сен сөйлеп болғаннан кейін өзімді айтайын деп жатыр едім. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, мәртебелі оқырман. Әдебиет порталының кітап қазына жобасының кезекті санын бастаймыз. Біздің бүгінгі қонағымыз жазушы Ділдар Мамырбаева. Ділдар апай, қош келдіңіз, көргенімізге қуаныштымыз. Рахмет. Мен де қуаныштымын, кітап туралы әңгіме айтылатын жерге келгім кеп тұрады ғой. Әрине, бұл бағдарламаның сыртында да, бағдарламадан тыс та жалпы кітап туралы әңгіме ол бір керемет әңгіме ғой. Әңгімелердің төресі, жалықтырмайтын әңгімелер. Бұл бағдарламаның да мақсаты сол кітапты насихаттау. Енді өзіңіз әрдайым сергек қарап жүресіз. Жақсы шығармаларды тауып, оқып және сол тұрғыда пікіріңізді айтып жүретін жастарға айналасына жанашырлықпен қарайтын әпкелеріміздің бірісіз. Бүгінде сол өзіңіздің табиғатыңызға, мінезіңізге сай жастарға жанашырлық танытып, солардың кітабына насихат болсын деп жастардың кітабын алып келген екенсіз. Қуаныштымыз. Әрине, бұл шығармалар жастар деп айтуға болады. Жас қаламгерлер, жас прозашылар енді алды 40-қа таяп қалса да осы кітаптар соңғы уақытта осы әдеби ортада ең көп әңгіме болып жатқан кітаптар. Сонау Ақтөбеде жатып қазақ даласын шулатып жатқан Әлихан Жақсылығынымыз, жас қаламгер, жас жазушы, мынау енді заманауи қазақ прозасы деп Нотр-Дамда құлшылық жасау керек пе атты романын алып келген екенсіз. Енді бұл кітап туралы жақсы пікірлер аз айтылған жоқ. Ендігі сөзді өзіңізден күтеміз. Бейбіт, жалпы осы кітап туралы айтылғанда бұл кітаптың өзінің бір киелі екенін тарихтың бүкіл қарап отырсаң, кітаптардың мысалы бір жерде жер су басып кетіпті десең, ойпырмай сол жерден бір хабар шығады. Жаңағы жерде бір жерде Құран ешқандай су ақпай құрғап қалыпты. Немесе Мұқағали Мақатаевтың кітабы қалыпты. Мысалы Талдықорғанда су жаңа не болды ғой? Талдықорғанда баяғыда сел болды ғой. Сол кезде Мұқағалидің кітабы бір үйде ең құрғап қалған, ең тиіспеген ешқандай Мұқағалидің кітабы деген сөз бар. Соның кейін жалпы әлемде бірінші әңгіме жазу кімнен басталды деген әңгіме болатын болса, бұл жаңағы Құраннан басталған деген әңгіме бар. Жалпы әдебиет Құраннан басталған деген әңгіме бар. Енді бұның ар жағында біз оны бір дінмен байланыстырып жатқан жоқ біз, бірақ жалпы осы атауда кітаптың қасиетті екенін білдіргісі келген болар. Сонымен бізде кітап туралы әңгімелер жазылған Көсемәлі Сәттібай ол деген жазушымыз бар, Жамбылда тұратын, Таразда тұратын. Сол жаңағы жалпы кітап туралы әңгіме жазған. Сонсоң жақында маған жаңа сен айтыпсың ғой, жастарға жастар кейде апай мына шығармамызды оқып берші деп жаңа қолжазбаларын береді. Жақында Нұрбек Нұржан деген жазушымыз көне кітаптар тоналушылар, көне кітапты тонаушылар деген әңгіме жазыпты да, 100-200 бетке жақындайтын. Сонда бірақ бұл дәл қазіргі заманның кітаптың күннің өтіп бара жатқанын, кітаптың қасиетінің қалмай бара жатқанын айтқысы кеп жаңағы виртуалды әлемнің кітапты жеп бара жатқанын айтқан жақсы әңгіме болыпты да. Енді жаңағы сенің сұрағыңа келсек, бұл Әлихан Жақсылық бірінші бұл кітапты қолға алмас бұрын мен бүйтіп ойладым.
бұл кітап шынымен осы қазір жастар бірін-бірі шынымен қолпаштап жатыр ма, жоқ жалпы осы жастарды шығарайық деген бір әңгіме бар ма деп. Сонсоң бұл баланың жаңағы президентпен жолыққаны, бұл баланың жаңағы айналасындағы оқырмандарының көбейгені, не бірінші кітап оқымас бұрын мен күдікпен қарадым. Шынымен осылай осыны мақтауға тұрарлық па, жоқ әлде өтірік жарнама жасап жатырмыз ба деген сияқты. Сонсоң бұның ішінде әрбір кітапты ашқан кезде бір нәрсе сенің айтуыр есіңде қалады да, бұл кітапты ашып оқи бастаған кезде біздің жүйеміздегі бүкіл былықтар, анау мектептен басталған былықтар айтылады, өтіріктер айтылады. Жалпы ол жерде бір сөйлем бар жаңағы, Голбрахтты өртеу деген өркениетті өртеумен бірдей деген сөз. Осы сөз бүкіл кітаптағы нені салмағын, кітаптың салмағын көтеріп тұр деп ойлаймын да. Сондықтан бұл кітаптың неғып оқырмандар көп, неғып жастар көбірек оқиды. Себебі бұл кітапта жаңағы бүкіл біздің мектептегі мұғалімдердің жаңағы өтірік, тіпті мектептен өтіріктің мектептен басталатынынан барып, анау билікке дейінгі әңгімелер айтылады бұл кітапта. Сондықтан Әлиханның кітабын әлгі шында мен алдында осы бала дұрыс жазып атыр ма, жоқ құры құрмақтама деп ойласақ, жоқ бұның ішінде бүкіл барлығы бар. Жаңағы адамдардың мүттәйім мінездерінен бастап өркениетке жетсек деген жастардың бір оқшауланып қалатын мінездеріне дейін айтылады. Сондықтан Әлиханның бұл кітабын өзімде, менде екеуі бар. Сондықтан осы бір кітапты сендердің жаңағы кітапханаларыңа қалдырып кетейін, себеп келген адамдар осыны тағы да оқи алмай қолдар жетпей жүрген жігіттер, қыздар болса оқысын деп алып келдім. Иә, әрине. Әлиханға тілекшіміз бүгінгі оқырманға оқуға тұратын кітап деп айтқымыз келеді және оқыңыздар дегіміз келеді. Бұл біздің бүгінгі қонағымыз жазушы Ділдар Мамырбаева әпкеміздің әдебиет порталының кітапханасына ұсынған алғашқы кітабы. Енді келесі кітабы Мақсат Мәліктің Абыл мен Қабыл кітабын алып келген екенсіз. Бұл енді Қазақстан жазушылар одағының жобасымен жарық көрген үш романның бірі. Мақсат жалпы өзі Мақсаттың әдебиетке келгеніне 20 жыл болды дейік. Сол алғашқы шығармаларынан ақ бұл өзі тыңнан түрен салған жазушы. Басқа бір жаңашылдыққа, бір экспериментке барып сол алғашқы әңгімелерін сөйткен жазушы. Бүгінде міне кейіс осы Абыл мен Қабыл романын жазды. Бұл да енді әдебиеттегі бір жаңалық ретінде жақсы айтылып жүр. Бірақ жалпы оқырманға бір нәрсе айта кеткіміз келеді. Мына кітаптың атына қараған кезде Абыл мен Қабыл дегенде оқырмандар қателесуі мүмкін. Бұл сол жаңағы тарихи дүние сонау Абыл мен Қабыл туралы дінге қатысты деген сияқты ойлар туындауы мүмкін. Бірақ бұл ешқандай да ондай емес. Бұл кәдімгі Сиам егіздерінің өмірі туралы. Бүгінгі заман, бүгінгі күннің әңгімесі ғой. Осы туралы енді жақсы пікірді, жақсы сөзді апай өзіңізден күтеміз. Бұл Абыл мен Қабылды шығыпты осылай Мақсат Мәлік осындай жобамен кітап шығарыпты деген кезде мен осыны оқуға қатты қызықтым. Себебі бұдан 10 шақты жыл бұрын дәл осыны жазу менің өзімнің ойымда бар еді, Абыл мен Қабыл. Себебі бұл өзі әдебиет дегеніміз не дегенде жаңа әдебиет әлгі Құраннан басталған деген сияқты әдебиеттің аңызбен де байланысы болады деп ойлайсың ғой. Бізде осындай Абыл мен Қабыл деген аңыз бар болғаннан кейін, жақсылық пен жамандықтың күресіп жатқаннан кейін, бұдан сол шамасы Мақсаттың жасынан өткен кезде ме, мен өзім осындай шығарма жазсам ба деп ойлағандықтан, соның кейін ана мына болды да осы жазылмай қалды да, Мәлік осыны жазғаннан кейін мен ойладым, Мәлік қалай жазды екен деп. Бұл өзі аңыз деген нәрсе, Сиам егіздері, енді Абыл мен Қабыл аңызы дінмен байланыстырады ғой, бірақ сол діннің ішінде бұл жердегі жақсылық пен жамандықтың қатар жүруі деген әңгіме бүкіл өмір бойы жалғасатын әңгіме болғандықтан, осы Мақсат оны қалай берді деген әңгімеге тоқталсам,
Бұл өзі егіздердің, Сиам егіздер деген енді бұл өзі бүкіл тарихта Сиам мемлекетінде қазіргі бұл қажер еді Сиам мемлекеті деген. Сонда тұңғыш рет осында егіздер өмірге келді ғой. Сиам дегеніміз бұл өзі қазіргі Тайланд қой. Тайланд елінде Сиам егіздер тұңғыш өмірге келгенде жаңағы мемлекеттің президенті жаңағы балаларды екеуінде өлтіріп тастайық, бұл мемлекетке жамандыға келеді деген, сонда шешелері үстіне жатып алып егіздерді өлтірткізбей қойғанда, сол егіздер кейін 63 жыл өмір сүріп, біреу 10 бала, біреуі 11 бала өмірге алып келіп жақсы өмір сүрді деген оқимыз ғой. Одан кейін мына бізде осындай егіздер неге Қырғызстанда Зита Гита деген өмірге келген. Енді бұны мен бәрін айтып атқаным кезінде мен де осылай жазғым келгесін, осы тарих менің есімде қалып қалған ғой. Бұл және қазір егіз бала туады ғой, мысалы осы Мәліктің өзінде егіз бала бар, иә? Бұл егіз бала, менің таныстарымда да егіз бала бар, сонда жаңағы әйелдер айтады ғой, егіз бала іште жүрген кезде мына бірін-бірі бәрібір итереді екен. Себебі мен бір әйелмен сөйлессем айтады, мына егіздер, менің ішімдегі бір егізім түк дамымай қалды да, екінші егізім өсіп бара жатыр. Күніне жұмысқа мен бір сөмкелеп тамақ әкелемін дейді. Дәрігер айтады, екінші балаңыз өліп бара жатыр, тамақ ішіңіз деп. Бір балам өсіп кетті, екінші балам ішімде андай неғымай өспей жатыр. Сонсаң бұлар өмірге келді дейді. Біреу үлкен бес андай салмақпен келді де, екіншісі кішкентай болып келді дейді. Өстік дейді. Енді мектепке, балабақшаға барған кезде не істейді дейді жаңағы егіздер. Ана ұл, бір ұл, бір қыз ғой. Жаңағы ұлым ана қыздың тамағын жеп қояды дейді. Сонан кейін қыз жаңағы әдеттеніп кеткен, ана бір печенье, балабақшада бір печенье берсе, жаңағының жартысын жейді де, ана бала өзі біреуін жеп отыр дейді. Қыз тағы да үзіп жаңағының жартысын береді дейді. Сонда психология. Сондай енді мақсат осы психологияны бүкіл жүйедегі, биліктегі, біздің бүкіл немен қоғамдағы қалыптасқан жағдайларменен байланыстырып береді де, бұл жерде де жаңағы іште жатқан кезде тіпті мінекей кімнің жаңағы өмірдегі мен білетін оқиғалармен бірге мына жерде кім бар, екеуінің іште жатқанда мына Абыл мен Қабылдың екеуінің бір біріндегі итерісуін, бір бірін жаңағы өмірден итеріп тастауын Мәлік былай береді. Тіпті апасының жатырында екеуінің алда алғаш тілдескенінде қызық. Өзім қысылып жатқанда неге жабысып алғансың деп Қабыл оны қанша кері итергенімен Абылдан құтыла алмаған. Мынау қайтеді, әр барсаңшы деп тепкілегенде жатыр іші шайқалып екеуі теңселіп кететін. Қабыл қоятын емес, ауық-ауық тепкілеп мазасын алып жібереді. Мен бе жаныңнан кетпей тұрған, кетсең өзің кет деп кейіп мінез танытқан, әйтпесе кімнің аунап жатқысы келмейді деген дейді Абыл. Алайда бір күні тілге келген Қабыл, еркіндігіме тұсау салатын болдың, неге екенін білмеймін, сені жек көремін деп Абылды айран асыр қылады дейді де. Мына іште жатқанда екі баланың сөйлескенін кім Мәлік осылай, мақсат осылай қып жеткізеді. Бұл жерде адамдардың сөйлесуі емес, бұл жердегі қоғамдағы жаңағы адалдықтың қай уақытта болса жаңағы неден теперіш көретіндігін әдемі жеткізген, жүйедегі біздің қоғамдағы әділетсіздіктің әділдікті қай уақытта болса да жеңіп кететіндігін, және ол жерде жаңағы құйын деген адам, біздегі әлгі жылтыр адамдар, алаяқ адамдардың өмірдегі барлығын бұл құйын деген кейіпкерменен Мәлік керемет келтіреді де, жаңағы Қабылдың сондай өтірікке бейім екенін, шоуға бейім екенін, өтірік жарнамаға бейім екенін керемет қып келтіріп, құйын арқылы жаңағы адамдар солай итермелеп тұратын шайтани адамдар болады ғой, сол арқылы керемет бейнелеген. Сонсоң Мақсаттың бұл кітабында кейіпкерлер елдің жарнамасының несі болады, құрбандығы болады, жалпы қоғамның жарнамасының құрбандығы болады. Жалпы дүниеде біздегі мақтангершілік, бір нәрсені өтірік жарнамалаудың құрбандығы екендігін көрсетіп, екеуінің 33 жасында өмірден өтіп кеткендігін айтады. Өте жақсы кітап.
бұны ешқандай дінмен, ештеңкемен байланыстырудың да қажеті жоқ. Себебі бұл кітапты оқыған, кейбір кітапты оқығанда басында онша бетіп не қылмай оқисың ғой енді. Бірақ осы абыл мен қабылды мен андай бір сәтте әлгі бастап, аяқтап бірақ қойдым деп ойлаймын. Өте тамаша, жақсы бүкіл қоғамның. Жалпы бұл қай кітапты алмасаңыз да, біздегі қоғамның қазір айтады ғой, біздің қоғамды жазып атқан жазушылар жоқ, жазушылар белсенді емес, жазушылар андай, жазушылар мынандай дейді. Мінекей мына кітаптың бәрінде осы қоғамның біздегі дерті, біздегі қоғамның ащы шындығы бар кітаптар. Жастарға ризамын мен. Рахмет апай. Енді дәл осы жобамен жарық көрген біздің тағы бір романымыз, бұл Қанат Әбілқайырдың Ағараптағы аты жоқ романын алып келгенсіз. Жұрттар енді мысалға бірден енді Ағарап деген сөз біздің қолданысымызда жоқ қой, сол себепті де бұл Ағарап деген не, аты жоқ адамы қайсы деген сияқты сұрақтар қояды. Үм. Және ол сұрақтарға Қанат өзі жақсылап жауап беріп қойған мына жерде өзінің бір несінде. Жалпы осы бір ғана абзацты бұл кітаптың мақсатын, жалпы не екендігін Қанат өзі жеткізген. Мысалға мынадай былай дейді. Ағараптағы аты жоқ адам аты роман жазып жатқанымда көпшілік Ағарап деген не деп сұраумен болды. Мен оларға Ағарап жұмақ пен тозақтың арасындағы мекен. Қиямет таразысында жақсылығы мен жамандығы тең тартқан құлдар жұмаққа бара алмайды, тозаққа да түспей сол Ағарапта қалады. Бұл туралы қасиетті Құран Кәрімнің Ағарап сүресінде де айтылған деп жауап бердім. Бұл жауапты естіген бір оқырманым, біздің елді дәл қазір жұмаққа теңей алмайсыз, тозақта жүрміз деуге де ауыз бармайды, мемлекетім сіз айтып отырған Ағарапқа ұқсайды екен деді. Оның тәпсірлеуіне қарағанда дамыған батыс елдері жер бетінің жұмағы, соғыс болып жатқан елдер тозақ, ал біз Ағараптамыз. Мен ол оқырманның пікірімен мүлдем келіспеймін. Қазақстан жер бетіндегі жұмақ мекенге айналу керек, солай боларына сенейік дейді. Енді шын мәніне келген кезде бұл кітап сол кездегі шаңырақ оқиғасы, қазақтың қасіреті және өмір бойы тауқыметін тартып келе жатқан баспана мәселесі төңірегінен бастау алады ғой. Енді өзіңізден кәдімгі әдебиетшінің пікірін сұрағым келеді. Бейбіт, енді ой, бұл кітапты оқыған бір андай көңіл күйің өте түседі. Көңіл күйің өте түседі. Жаңа сен өзі айтып кеттің, жаңа Ағараптағы Ағарап деген сөздің мағынасын ашып кеттің. Шынымен қазір енді Қанат өзі сеніп отыр ғой біздің жүйеде жақсы жұмақ өмір болатынына. Ал дәзір мына кітапты оқысаң, сол дәл оқырманын Ағарапта жүргізгендей жасайды. Бұны әрине мен өзім оқығанда алғашында кібіртік деп оқыдым. Жалпы осы кітапты мен прямо бас салып кірісіп кеткен жоқпын. Басында әңгіме көбейіп, мына прозадан гөрі басқа жанрға келемекен деп оқып отырдым да, сонсоң мына шаңырақ тұсына келген кезде бас салып кірісіп кетесің. Әлгі бірте-бірте бауырыңа тартады екен. Қанаттың мен бұл кітап туралы да өзім, мен оққан кітаптарым туралы қысқаша өзіме пікір жазып қоямын. Осы Қанаттың кітабын оқып болғаннан кейін осының алдында мен Айн Рендтің «Атлант сілкінді» деген кітабын оққан. Бір кезде бұдан 10 жыл бұрын «Атлант расправил плечо» деген орысша бастап, осыны сонша түсінбей қойып қойғам. Сонсоң оның қазақшасы шыққаннан кейін қайтадан оққан кезде бұл енді иммиграцияда жүрген орыстар жазылған ғой Россия туралы, мынау Қазақстан туралы. Сонда екеуін салыстырдым да қатар оқығаннан кейін, мынау жалпы біздің Қазақстан туралы шындық қой дедім. Сол Айн Рендті жаңағы оқырмандары, Путиннің кеңесшілері Путинге сыйлапты. Себебі білсін, біздің Россиядағы жағдайды әдебиет дегі әлемде көрсін деген ниетпен. Сондықтан мен Қанаттың осы кітабын оқып отырдым да ойладым, біздегі биліктегілер егер қандай кітап оқиды деп өздеріне тізім жасайтын болатын болса, осы кітапты тізіміне кіргізсе деп ойлаймын. Себебі
мүмкін оларға жаңағы Потемкин несі де деревнясы деген сияқты бізде көбіне бір нәрселерді бүйтіп бетін жауып жақсы қып көрсетуге тырысамыз ғой. Ал мына кітапта соның бәрі бет пердесінің бәрін сыпырып тастаған. Сондықтан мен Қанаттың бұл кітабын биліктегілер оқыса екен деген тілектің үстіндемін. Және Қанаттың осы кітабын үшін Қанат негізінде балалар әдебиеті туралы жазып жүрді, сонсоң Мергенбай туралы жазды. Осы кітабы Қанаттың ең бір жақсы шыққан шығармасы. Қоғам туралы, жүйе туралы, қазіргі бетін ашқан жаңағы неге сен билікке іштеңке айта алмайсың деген сұрақтың жауабын осы кітапты шенеуніктердің алдына апарып қою арқылы білеміз деп ойлаймын. Енді бұл үш кітапта үш жас қаламгердің, жас жазушының тұңғыш романдары. Енді о баста жаңа айтылатын, жаңа жастар жақсы әңгіме жазып жүр, хикаяттар жазып жүр, бірақ неге роман жанрына бармайды, неге бара алмайды деп сұрақтар болған. Сол сұрақтарға жауап ретінде өзіміз жасаған жоба. Кезінде осындай жобамен жарық көрген шығармалар әлі күнге аталып келе жатыр. Айгүл Кемелбаеваның жаңағы мұнарасы, Дидар Амантайдың Гүлдер мен кітаптары, Таласбек Әсемқұлов ағамыздың Тал түс романдары әлі күнге айтылып келе жатыр. Сол секілді бір үлкен бір шығармалар туса екен деген ниетпен жасаған жобамыз болатын. Сол үмітіміз ақталды. Енді үшінші авторымыз Әлібек Байбол бар. Енді оның да шығармасы жақсы, өзінше бір жеке дара жақсы шығармалар қатарында. Енді айтайын дегенім, бұл үшеуі де үш жас қаламгердің тұңғыш роман деп отырмыз ғой. Сіздіңше қалай жалпы осы романдар роман жанрының талаптарына жауап бере ме? Бейбіт, осыны мен қазір ғана сенің сөйлеп болғаннан кейін өзімді айтайын деп жатыр едім. Негізінде мен енді әдебиетші емеспін ғой. Әдебиет теориясын мен прям бүйтіп айтып бере аламын деп айта алмаймын. Сондықтан бұларды енді әдебиеттің теориясын жақсы білетін адамдардан сұрау керек шығар. Менде аздаған өзімде енді жеке субъективный көзқарасым бар. Осы романға жүгін арқалай ма, арқаламай ма деген сұрақты мен де өзім де білгім келеді. Жақсы, ондай болса енді бұл шығармалар туралы әдебиетшілер тарапынан, зерттеушілер тарапынан әңгімелер басталып жатыр. Алдағы уақытта бұның нақты толық жауабы болады деген ойдамыз. Енді жас болғаннан кейін бұлар бір жаңалық болу керек сияқты. Тіпті кейбір қаламгерлер бар, дәстүрлі жолды жалғастырып кетеді. Біреулер бар, жаңағы жаңалық жасағысы келеді, экспериментке барғысы келеді. Тыңнан бір соқпақ салғысы келеді. Сіз осы үш қаламгерге ортақ қандай да бір пікір айтасыз ба? Бұлар жаңалық бар ма? Несімен жаңалық? Жаңалық бар. Жаңалық болғаннан кейін де біз осыны әлгі жасымызда, кәрімізде осылардың кітабын шыға салысыменен оқығанымыз. Біріншіден әрине бәрінде жақсы жарнама жасалды. Бұл Жазушылар одағының осы бір жобасы өте ұнады. Жақсы жарнама жасалды. Жарнама жасалғаннан кейін әркімде оны оқып білгісі келеді ғой, мынау шыныменен осылай ма деген сияқты. Мұнда жаңалық дегенің, жаңалық жаңағы бүкіл жүйенің бет, мысалы, егер орыс жазушылары болатын болса, орыс жазушылары бүкіл жүйені жазу үшін олар иммиграцияға кетіп барып жазып жататын болса, біздің жазушылар осы жерде отырып, өздерінің күнделікті көргенін жазып отыр. Бұл дегенің және жүйенің кесепатында, жаңағы алаяқтықта, осы жүйеде не бір кедергілер бар адамның жақсы өмір сүру үшін, соның бәрі жазып атқан үлкен жаңалық деп ойлаймын, және үлкен батылдық деп ойлаймын. Рахмет. Енді құрметті көрермен, мәртебелі оқырман, біздің жазушы Ділдар Мамырбаева апамыз бүгінгі оқырман оқуға тиіс кітап ретінде Қанат Әбілқайырдың Ағыраптағы аты жоқ адамын, Мақсат Мәліктің Абыл мен Қабыл романын және Әлихан Жақсылықтың Нотр-Дамда құлшылық жасау керек пе романдарын алып келген екен. Бұны енді біз әдебиет порталының кітапханасына қосамыз. Ендігі
келесі төртінші кітап ретінде сіз Нағашыбек Қапалбекұлының «Жер жүрек» атты кітабын алып келген екенсіз. Енді жастарға жанашылық танытып, жақсы пікіріңізді айттыңыз. Енді Нағашыбек ағамыз қолтаңбасында қалыптасқан, оқырманда қалыптасқан, өз бір әдеби ортадан дейміз ба, оқырмандар тарапынан ресми болмаса да белгілі бір бағасын алған қаламгер ретінде аталып жүреді. Ендігі пікірді өзіңізден күтейік. Несімен бұл кітап сіз үшін бағалы? Әлгі бізде енді мінекей жаңа үш кітап, жастардың кітабы дедік та, жастар қазір үлкендерге бір немен қарайтын болды. Осы кісілер жаңалық ашпайды, осы кісілер бір таптаурын жолмен жүріп кететін болды, осы кісілерді өздерінікі дұрыс, бұл кісілерде жаңалық жоқ деген нәрселер айтылып қалады да. Мысалы мынау Нағашыбек Қапалбековтың кітабын алған кезде мен де «Жер жүрегі» дедім да, бір жағынан маған қызық көрінді. «Жер жүрегі» деп мұқабасына қарап отырып, мұқабасындағы суретті Google-дан ала салыпты ғой деп отырдым да, бұл андай бір философиялық кітап шығар деп ойладым. Философияны айтатын, жердің жаратылысын айтатын деп сөйтсем, бұл өндірістік тақырыпқа жазылған дүние екен. Кәдімгі Қазақстандағы, енді бұл кісідегі не жаңалық? Бұл кісідегі жаңалық Қазақстандағы уран өндірісінің шетелге кетіп жатқандығы туралы. Уран өндірісіндегі бізде кезіндегі Сәтбаевтың тауып берген нәрсесі, сонсоң оны бәрін картасын үлкен жаққа жібермеу туралы, соның кейін жалпы уран өндірісі туралы мемлекеттік сыйлықты алған жаңағы бізде осы адамды көбіміз біле бермейміз. Дубек Дүйсенбеков деген жаңағы қазақ геологы Ақбақай алтын кенін тапқан. Соны уранды зерттеудегі лениндік сыйлықты алған Халел Әубәкіров деген кісілерді біз білмейміз, кез келген адам біле бермейді. Менің өзім осы кітапты оқығаннан кейін сол кісілердің уран өндірісінен осындай жетістікке жеткенін және бұларда жетістікке жетіп қана жаңағы басшыларға жағымпазданып бүкіл уранның өндірісін шетелге жіберуден емес, Қазақстанда бұның жалпы бұл картаны жасырын ұстау керектігін, кен орнының бәрін ашып бермеу керектігі туралы жазылған мынау Нағашыбек ағайдың жаңалығы мен сол деп ойлаймын да. Біз енді өндіріс тақырып қазір өндірістік тақырыпқа жазылған шығармалар қазір жоқ бейбіт. Бір кезде біз Қарағандыны ғана оқыдық. Қазір еңбек адамның образ деген өзі бір күлкілестіретін сияқты болып қалды. Иә. Сонда бұл кісінің жаңағы жазғаны өндірістік тақырыпты жазып отырып бүкіл проблема жаңағы біздің Қазақстанның жер асты байлығының кімге ие болып, кімдер иеленіп жатқандығы туралы жазылған шығарма. Мен сонда оқып отырып, мен риза болдым бұл кісіге. Жаңалық, өндіріс бізде өндіріс бар ма? Өндіріс қанекей, өндірісте не өндіріліп жатыр дегенге қазір ептеп-ептеп жауап береді. Және осы тақырыптағы жаңағы адамдардың еңбегін айтады. Бұл кітап түсінген, бұл шынымен повест деп берілген. Енді дәл осы повестке несіне бүкіл жанрына жауап бере алады. Бұл жерде бәрі бар, тартыс бар, бұл жерде жаңағы махаббат бар, бұл жерде мінез бар, архивтің фактілерінің жинақталғаны бар. Сонан кейін бұл жерде кейіпкерді сол андай несіне, мақсатына лезде жеткізе қоймайтын қиындықтар, біздің қоғамда жүйеде қандай қиындықтар болса, сол қиындықтардың бәрі осы кейіпкердің басынан өтеді да. Бірақ сол кейіпкеріміз тек қана таза күрескер кейіпкер емес, бұл кейіпкердің дәл біздің 30 жыл ішінде анадан алып қалайық, мынадан алып қалайық, ақшалы болып қалайық деген мінезін де жақсы береді да. Ең соңында, өмірінің соңында енді жаңа кейіпкерді геолог, уранды табатын әзірейіл келіп жанын алатын кезде айтады ғой, бұл енді 45 жастықана өмір сүрген жігіт деп періштелер бұның жаңа кейіпкерді өлтіруге қимайды ғой. Сол кезде періштелер айтады, бұның үкімі өлім дейді. Ал тыңда періште, бұл пенденің күнәлері мен күнәлері басынан асып кеткен. Ең сұмдығы, арқадағы жабалақ терісі білеуленіп кеткен, денесі тарғыл-тарғыл жетік кеншіні алып кетіп,
емдетемін деген уәдесін орындамады. Былтыр қыста үшеу жерленді. Қалған төртеуінің екі көзі төрт болып, мұны күткелі 5 жыл өтті. Бұл бармады, есіне де алмады, мүлде ұмытты. Адам өмірі ойыншық болып, кеудесін мансап басты, екі көзін байлық бітеді. Тіпті мұны ұшпаққа шығарған Бобров деген оқымыстың жалғыз ұлын тәрбиелеймін деп уәде беріп, ол аманатын да орындамай қойды дейді. Мұнда кейіпкердің ақшаға өзгерген мінезін осылай қып көрсетеді де, жаңағы өлім алдында Жәбірейіл мен періштенің айтысы арқылы жаңағының жақсылығын да айтылады, кінәсі де айтылады. Сонда бұнда кінәсі не? Бұл кінәсі жаңағы арқалықтағы алтын кен орны ашылған жердегі жұмысшылардың бәрінің ауруға ұшырап емделуге шамалары келмей, емдейім деген адамдардың жаңағы уәдесін орындамай кеткені жаңа Қазақстанда адамның, адам факторының құнсызданып бара жатқанын жақсы көрсеткен. Сондықтан мен осы кітаптағы жаңалықты жаңалық деп ойлаймын. Өндіріс тақырыбын, сонан кейін жаңағы біздегі уәденің орындалмай адам факторының түк құнсызданып кеткендігін беріп отыр да. Сондықтан Нағашыбек аға жастардан қалмай осындай бір жаңалығыменен жазған кітабы, жазған повесті деп ойлаймын. Енді бұл кітаптың жанрын анықтап алайықшы. Жалпы бұл көркем проза ма, жоқ әлде деректі проза ма? Көркем проза. Көркем проза. Проза, көркем. Жалпы нақты фактілерге құрылған, нақты деректерге құрылған, өмірде болған адамдарды сол атымен алған, иә? Атымен алған. Атымен алған. Мен жаңа айтып отырмын ғой, бейбіт, мен сол мына кісілердің, жаңағы кісілердің мемлекеттік сыйлықты алғанын, лениндік сыйлықты алған уран өндірісінде өзім осы нені повесті оқу арқылы біліп отырмын. Рахмет, мына біздің қонақтарымыз төрт кітап алып келу керек. Сол төрт кітаптың төңірегінде әңгіме өрбітуіміз керек болған. Сол төрт кітапты алып келген екенсіз, және өзіңіздің бір салиқалы әдемі пікірлеріңізді айтып жеткіздіңіз. Және бесінші кітап ретінде өзіңіздің Роботтар отбасы атты кітабыңызды алып келген екенсіз. Бұны да біз қабыл аламыз. Әдебиет порталының кітапханасынан орын алады. Алдағы уақытта өзіңіздің әріптестеріңіз, қаламыстаған бауырларыңыз бұл кітап туралы да пікірін айтар, жеткізер деген ойдамыз. Енді өзіңізде бір мойындалған жазушы, жаңа өзіңіз айтпақшы, мен жаңағыдай сол нағыз филолог болмасам да, филолог емесім деп айтқанбыз, бірақ соның өзінде жазушы ретінде мойындалған, шығармалары кәдімгідей кең таралған, оқылған қаламгерсіз ғой. Енді сізден сұрайын дегенім, жалпы бала кезіңізде сізге қатты әсер еткен, содан бері қарай әлі күнге ұмытылмай бір жадыңызда, жүрегіңізде, көңіліңіздің төрінде сақталып қалған төрт кітап туралы айтсақ, мүмкін ол төрт шығарма болуы мүмкін. Мен Том Сойердің Бастан кешкендері, менде қазірдің өзінде мен қайтадан оқығым келеді Том Сойерді мен Том Сойердің Бастан кешкендерін, Марк Твеннің. Сонымен Марк Твеннің соның жалғасы ретінде жазған екінші Гекльберидің Бастан кешкендері маған сонан кейін жаңағы бұлар неғып менің есімнен кетпейді. Себебі дәл ана Бердібек Соқпақбаевтың Менің атым қожасы секілді жаңағы Том Сойердің Бастан кешкендері шыққан кезде елдің бәрі шулаған ғой, мына кітап біз не деп береміз, мына кітапты жастарға, балаларға не деп оқытамыз, бұл жердің бәрінде бұзақылық қой мынау деп. Себебі Том Сойердің басын кіргізбейтін, басын ұрмайтын жері жоқ. Гекльберидің одан кейінгі екінші кітабы, Гекльберидің мысалы сол кезде қай жазушы екен бүйтіп айтқаны бар. Біздің америкалық әдебиетіміздің бәрі Гекльбери Финнің шекпен, біз әлгі Шерхан Мұртазаның шекпенінен шыққан деген сияқты. Олар айтады, біздің америкалық әдебиетіміздің бәрі, балалар әдебиетінің бәрі Гекльбери Финнің шекпенінен шыққан деген сияқты. Сондықтан мінекей сол Том Сойерді әлі де мен қайталап оқи беремін. Соң жаңа Гекльбери Финнің Басынан кешкендерін қайталап оқи беремін. Сонан кейін бұл қанша жасыңызда оқып едіңіз? Сонымен бар ғой, 8-9 класс шығармын енді. Сонан кейін әрине Менің атым Қожа, сонда мен бүйтіп ойлаймын,
Бердібек Қожа, Бердібек Соқпақбаев пен Марк Твеннің екеуінің ұқсастығы қандай? Екеуі тұсқан ба? Жоқ әлде екеуі мына әңгімені сен мынандай қазақтың өмірінен жаз, мен мынаны америкалықтардың өмірінен жазған ба? Келісіп алғандай ма деп ой, сондай маған сондай ой келетін сол кезде. Содан кейін Носовтың жаңағы дым білместісі өте андай. Бердібек Соқпақбаев менің атым Қожасын енді екі бірінші орынға қоямыз ғой, сонда просто бұлардың маған өте не қылғаны жаңағы Том Сойердің басынан не өткізсе, біздің жаңағы кімнің Қожаның басынан соның өткізгені және қазақ ұғымда өткізгені. Сонсоң Том Сойерді елдер, біз балаларымыздың бәрі мынаны оқығаннан кейін тентек болып кетеді, не болып кетеді дегенде деп шулайды. Біздің де менің атым Қожа дегенде дәл сондай, дәл сондай прям тегі бір бірінен аумай қалғандай қиындық көргені. Тек анау шетелде кинофестиваль болып содан жеңіп, одан Москваға аударылғаннан кейін барып жаңа жарыққа шыққан сияқты. Том Сойер мен жаңа Гекльберри Финн ұқсас. Сонымен Носовтың дым білмесі маған балалар әдебиеті болғаннан кейін кейде шыныменен бейбіт, мен бір деңкені саған айтайын, мен үлкен проза классика деп жатады ғой, соларды кейде оқи алмай қаламын да. Балалар туралы жазылған дүние болса андай бір сәтте оқып шығам. Әне күні Нұржан Нұрбектің кітабын айтып жатырмын ғой, ол маған хикаят деп берді, бірақ мен оны повесть деп қабылдадым жаңағы кітаптың тоналуы туралы. Бірақ мен айттым, сен осының тақырыбын виртуалды әлемнің қарақшылары деп қойсаң қалай болады деп ұсыныс айттым. Енді оны өзі біледі өте жақсы да. Сондықтан біздің бейбіт балалар әдебиеті үшін мен балалар әдебиетінде бір жаңалық болып жатса, балалар әдебиетіндегі тың тақырып келіп жатса қуанамын. Кейбіреулер енді тың тақырып деп роботтар туралы жазады ғой, бірақ көп айтады. Мен бір жазушының сол роботтар туралы жазған кітабын мақтап едім, кейбір қыздар маған телефон соғып, апай ол деген жаңағы кореяның дорамасынан алған сюжет қой, соны қарасаңызшы, сіз кейде соны білмей қаласыз деп айтатыны бар. Бірақ мынау Нұрбек Нұржанның, содан кейін кім, Мержан Жылқыбайдың жазғандарын мен әлгі жұта берем, су ішкендей жұта берем. Сен өзің басқа тақырыпқа кетіп қалдың соңғы кезде. Сен балалар, мысалы сенің ең алғашқы тауда өскен Рауғаштың қалай еді? Рауғаш ерте гүл дейді. Иә, Рауғаш ерте гүл дейді. Қандай тамаша әңгіме еді, керемет әңгіме еді. Кейін әрине оған ұқсас анау Талдықорғандағы кім бір жігіт оған ұқсас әңгіме жазды ғой, атын ұмытып қалдым. Иә, сонда бүйтіп қарасаң кейде осы ұқсастықтар туралы әлем әдебиетін қарап тұратын болсаң бейбіт, біреудің басына келген идея екінші біреудің басына келеді екен. Мысалы Абыл мен Қабылды мен бұдан 10-15 жыл бұрын жазғым келді, ол жазылмай қалды, Мәлік жазып шық, Мақсат жазып шықты. Енді бұл жерде апай жалпы ұқсастықтар болады, ол кешіріледі ғой, бірақ жаңа сіз айтқан автор, сіз айтқан шығарма, ол кейіннен мойындап кешірім сұрады, ол мен шығармашылығымнан бір жола алып тастаймын, өртеймін, мен бұнда автор емеспін, шын айтқан кезде сіздің көшіргенім анық деді. Енді ол жігіт мойындады. Жарайды, енді сіздің жаңағы бала кезіңіздегі сізге қатты әсер еткен кітаптардың барлығы сол балалар әдебиеті жанрындағы кітаптар. Шын мәніндегі кезде жаңа Том Сойеріңіз бар, Қожаңыз бар, олардың барлығы өмірде бар адамдар ғой, былайша айтқан кезде. Ал енді жаңа Николай Носовтікі енді бір қызық, адам миына сыймайтын кейіпкер ғой, ондай адам өмірде жоқ қой. мысалы айналасындағы кейіпкерлердің бәрі сол, бірақ сөйте тұра оқырманды қалай керемет сендіреді, қалай жетелеп отырады, оның ақын болғаны, оның басқа болғаны, соның барлығы. Енді айтайын деген сол кітаптардың барлығы балалар әдебиеті жанрындағы кітаптар, солар сізге әсер еткен, содан кейінде сіз сол жанрдың бір тұрақты сүйіп тұрақты оқырманы болып қалыптасқансыз. Соның нәтижесінде бүгінде балалар әдебиетінің көрнекті өкілдерінің бірі болып, біздің кішкентай бүлдіршін оқырмандарымыздың сүйікті жазушысы болып келе жатырсыз. Өзіңізге де алдағы уақытта шығармашылық табыстар тілейміз, қаламыңыз қағылмасын дегім келеді. Әрине жаңағы
бізде кейбір жазушылар бар, өз шығармашылығына ғана көңіл бөліп, өзін ғана жаңда насихаттап, көп адам туралы пікір білдіре бермейді. Ондай классик жазушыларымыз да бар. Оның сыртында ал одан бөлек өз шығармашылығына бөлек айналасындағы бүгінгі әдебиеттегі процестерге сергек қарап, жаңа дүниелерге қуана біліп, соларды қалай айтамыз енді, жарнама деуге келмес, насихаттай жүретін жанашыр әпкелеріміздің бірісіз. Бүгінде төрт кітапты алып келіп, сол төрт кітаптың өрігінде жақсы пікір, жақсы сөз, жылы сөз айтып беріп отырсыз. Тағы да рахмет айтқымыз келеді. Құрметті оқырман, мәртебелі көрермен, әдебиет порталының кітапты насихаттауға арналған кітап қазына бағдарламасы осымен тәмам. Әдебиет порталының кітапханасына тағы да төрт кітап қосылды. Бүгінгі тілге тиек болған кітаптарды сіздер де оқи жүріңіздер дегім келеді. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Төрт дүниеміз түгел болсын. Рахмет апай. Рахмет. Ниеттеріңе жетіңдер. Кітап деген өз киелі нәрсе. Әлгі, мен өзім сондай ұстанымым бар. Кітап өзі Құран жазғаннан, кітап жазу, әңгіме жазу басталған, сондықтан кітаптың орны қай уақытта да биікте болу керек деп ойлаймын. Рахмет апай.